Кежирек максат 108 теңгеге жеткен бензинин бағасы тағы қымбаттай ма? Кешар Қасқыр, алдағы күзде тіпті жанармай тапшы болып жүргізушілер бензин іздеп кетуі мүмкін. Мұндай қауіптің барын вице-спикер Дариға Назарбаеваның өзі жасырмады. Ал сайлаудан кейін ең көп тұтынатын АИ-92 бензинін бір күнде 108 теңгеге қымбаттатқан үкімет жанармай бағасына қатысты нақты уәде беріп отырған жоқ. Сонымен алдағы уақытта бензин тағы көтеріле ме? Жанармай тапшылығы қайталануы мүмкін бе? Үкімет мүшелерінің жауабын астаналық әріптесім Гүлбану Аниятқызы тыңдап қайтқан еді. Мұнай саласын дамытуға қатысты көрмеге келген энергетика министрі Владимир Школьник компания басшылары түрлі құрылғыларын вице-спикер Дариға Назарбаеваға жанын салып таныстырып жүр. Өнімдерін жарнамалаған басшылары уақыттың тығыздығына да қарайтын түрлері жоқ. Дариға Нұрсұлтанқызының көзіне ілігіп қалғысы келгенде тіпті оның аты жөнін де шатастырып қатты састы. Мұны күліп қабылдаған Дариға Нұрсұлтанқызы көрме керемет болғанымен мұнай саласында әлі күнге импортқа тәуелдіміз деді. Тәуелсіздік алған 23 жыл ішінде мұнай өндіру 5 миллионнан 80 миллион тоннаға артты деп мақтанамыз. Бірақ елімізде бензин тапшы деп оны да еске сала кетті. Алдағы күзде жылдағы әдетпен жанармай жетіспей, жүргізушілер бензин іздеп тентіреп кете ме деген қаупін де жасырмады. Ежегодная осенняя лихорадка вокруг дефицита. Күзде болатын жанармай тапшылығы мектеп оқулықтарына қатысты дүрлікпені еске салады. Мұның барлығынан құтылу үшін мұнай өңдейтін зауыттың құрылысын шұғыл түрде қолға алуымыз керек. Энергетика министрлігі жанармай тапшылығына қатысты тіл қатқан жоқ, ал 3 ай бұрын ғана АИ-92-ні 99 теңгеге түсіріп, сайлаудан кейін бензиннің 1 литрін 108 теңгеге көтеріп жіберген үкімет алдағы уақытқа нақты уәде бермей отыр. Бағаға қатысты болжам жасаудан аузы күйген вице-министр Ұзақбай Қарабалин жанармай құны әлемдегі мұнай бағасына қарай өзгереді деп қана қайырды. Мұнайдың бағасы қалай жүреді, соған қарап отырамыз. Жақын арада мұнайдың бағасы өзгермесе болмайды. Ал депутаттар министрлікпен келіспейді. Жанармай құнының өсуіне Қазақстан тәуелді болып отырған Ресейдегі бағаның көтерілуі әсер етті деп есептейді. Яғни елімізде тұтынатын мұнай өнімдерінің 40% осы көрші елден әкелінеді. Ал қорымызда бірақ айға жететін 200 мың тонна ғана мұнай өнімдері бар. Сондықтан үкімет көп созбай ескірген мұнай өңдеу зауыттарын жөндесе 18 миллион тонна жанармай өндіріп тапшылықта ұмытамыз дейді. Сонда ғана біз бензиннің бағасын да реттей алатын боламыз, өзімізді тиісті деңгейде қамтамасыз ете алатын боламыз. Сондай-ақ депутаттар үкіметтен 4-ші мұнай өңдеу зауытын тезірек салмаса Ресейге тәуелділіктен құтылмаймыз деп отыр. Онда кәсіпорындар арасында бәсекелестік артып, отандық өндіріс көбейетін еді дейді. Ал үкіметті жанармай нарығын жабық ұстап отыр деп айыптаған мәжілісмендер күзге дейін бензин тапшылығын тағы бір талқылаймыз деп тарқасты. Гүлбану Аниятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро.